Сәлем, достар! Бүгінгі сабақтың тақырыбы: астанамыз Нұр-Сұлтан. Астана – столица. Оң жағалау – правый берег. Өзен – река. Ойын сауық орталығы – развлекательный центр. Сол жағалау – левый берег. Саябақ – парк. Ғимарат – здание. Көп қабатты – многоэтажный. Көрнекті орындар – достопримечательности. Кешен – комплекс. Халықаралық көрме – международная выставка. Мұражай – музей. Сіз Нұр Сұлтан қаласында болдыңыз ба? Астанамыздың қандай көрнекті орындарын білесіз? Өз ойыңызды төменге қалдырыңыз.